Облыстық әкімдері, Нұр Отан халықтық демократиялық партиясының филиал басшылары кез келген мәселені жергілікті жерде шешу олардың басты міндеті. Алайда шағымын арқалап алыстағы ауылдан Астанаға сабылатындар аз болмай тұр. Гүлшайда Нүркенова Ақмола облысының тұрғыны. Ол 10 жылдан бері омарташылықпен де мал шаруашылығымен де айналысып келеді. 49 жылға жалға берілген жердің жартысын бір кәсіпкер иемденіп алған. Аудандық сотқа шағымданғанымен нәтиже болмай тұр. Бүгін ол арызданып ауыл шаруашылығы министрінің қоғамдық қабылдауына келді. Асылжан Мамытбековтен мәселеңізді Ақмола облысының әкімдігі шешеді деген жауап естіді. Жалпы қоғамдық қабылдауға 41 адам өтініш жолдаған екен.